Ақтайыңдар өлкесінде киелі орындар жетерлік. Әйтсе де кейбіреуінен көбісі хабарсыз. Абылайхан резиденциясы мұражай кешенінде осы төңірегінде дөңгелек үстел жиыны өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған Сакралды Қазақстан жобасына өңірден 7 киелі орын енген. Таяу арада бұл тізім толықпақ. Мамандар еліміздің киелі жерлерінің қатарына Уәлиханов ауданындағы Қызылоба қорымын қосуды көздеп отыр. Өңіріміздегі бірегей археологиялық ескерткіш Қызылоба қорымында жүргізілген зерттеу жұмыстары нәтижесінде мазардың 14 пен 15-ші ғасырларға тиесілі екені белгілі болды. Қорымды тек тарихи мәдени мұра ғана емес, сонымен қатар діни нысан ретінде де қарастыруға болады. Сол себепті бұл ескерткіш Сакралды Қазақстан жобасына енгізілуге әбден лайықты.